Биыл философия ғылымдарының кандидаты ағарту саласының үздігі профессор Мұстафа Матаевтың туғанына 90 жыл. Белгілі ғалым Қорқыт Атында Қызылорда университетінде жарты ғасырда еңбек етіп көптеген оқу әдістемелік кітаптар жазды. Ұстаз есімін ұлықтаған кейінгі ұрпақ халықаралық ғылыми тәжірибелік конференция өткізді. Ондағы ғалымның еңбектері кеңінен дәріптелді. Мұстафа Матаевтың кісілік келбеті жайында жылы естелік жетерлік. Сырдағы аузы дуалы азаматтардың қайғайсы да ол туралы ой бөлісуге дайын. Себебі Мұстафа Матайұлы сыр елінен шыққан тұңғыш философ ғалым. Ағарту саласында айшықты орнын тапқан қайраткер. Ал адами болмысы жайында әңгіме бөлек. Өйткені тәлімі мол тұлғаның бойында дала сыйлаған дархандық пен дегдарлық бар болатын. Мұстафа Матайұлы біздер үшін алдымызда шамшырақ. Ağa buldu. Sebebi 1971 yılı 26 yaşımda osu institutka jay muğalim bop geldim. Komsomol komitetinin katçısı bulup. Sodan ağaydın kabinetimin ekeumiz qatar buldu. So işine kırıp kabinetine men sizde kaşam bolalam, kalay bolalam dep sonday sırak koygam. Oy aynalayın bak bergen sen keleşeğin alda sen hala men siyaqtı zaf kafedremiz sen rektor bolasın. Деп мені бір жақсы бағыттап жіберген. Біраз адамдар кандидаттық диссертацияны осы жерде қорғағандардың барлығы Мұстафа Матаевич ағаймен ол кісінің жақсылықтарын көрген болады. Уақыт көшіне ілесе алмаған адамның артта қалатыны анық. Қоғам да сондай. Сол үшін заманның сұранысына сай білім бағдары болуы қажет. Тәуелсіздіктің елең-алаң шағында Мұстафа Матайұлының бастамасымен Гоголь атындағы педагогикалық институтта құқықтану кафедрасы ашылды. Соның арқасында заң саласына қажетті кадрлерді жергілікті жерде даярлауға мүмкіндік туды. Соның негізінде жа криминалистика зертханасы ашылған. Міне сол бірінші сол кісінің арқасында заңгер ғалымдар дайындала бастаған. Олар жаңағы Ресейге, басқа мемлекеттерге, Өзбекстанға деген сияқты жіберу арқылы нақты осы бағытта ғалымдар дайындаған. Бүгінгі таңда бізде осы сала тиісті деңгейде дамып отырған сала деп айтуымызға болады. Мұстафа Матайұлының осы 90 жылдығына орай 11-ші сынып оқушыларының арасында арнайы осы құқықтану бағыты бойынша олимпиада өткізіліп, осы олимпиада жүлдегеріне арнайы Мұстафа Матайұлы атындағы грант берілді, яғни университеттің гранты тағайындалды. Мұстафа Матайұлының 50-ден астам еңбегі бар. Ағайымыздың әрбір істеген ісі өте беріктілікпен, ұқыптылықпен бітетін. Әрбір ол азамат үшін бір ұсақ түйек деген дүние жоқ. Мұстафа Матайұлының шәкірттері өте көп. Қызылорда облысында қазіргі таңда құқық қорғау және арнайы орган, бір сөз айтқанда құқықтық қызмет көрсету саласының мамандары бар ғой осы облысымызда. Солардың басым көпшілігі сол Мұстафа Матаевтың шәкірті деп аталады. Мұстафа Матаевтың 90 жылдығына орай ұйымдастырылған халықаралық ғылыми тәжірибелік конференцияға елімізбен қатар алыс жақын шетелден белгілі ғалымдар қатысты. Олар қабырғалы қайраткердің ғылыми еңбектері жөнінде пікір алмасты. Айта кетейік, 2017 жылы Қорқыт Ата атындағы Қызылорда университетінде Мұстафа Матаевтың есімі берілген дәрісхана ашылды. Онда студенттер ғалымның ғылыми еңбектерімен тереңірек таныса алады. Қозы көрпеш, Асыраулы Ғалымжан Қожахов, Төрехан Қожахметов, Қызылорда телеарнасы.